Қайырлы күн, бүгін сіздермен үйде бар қолжетімді ингредиенттермен дайындалатын өте жеңіл әрі дәмді печеньелердің рецептімен бөлісетін боламын. Ол үшін бізге қажетті ингредиенттер 60 грамм сары май, 1 жұмыртқаның сарысы, 25 грамм шекер, 4 грамм ванильный сахар, 15 миллилитр сүт, шым-шым тұз, 60 грамм кукурузный крахмал, 3 грамм қопсытқыш, 85 грамм ұн. Және де начинкасына вареный сгущенка мен кокосовый стручка қажет болады. Біз ең алдымен бөлме температурасында жып-жымсақ сары майымызды миксерлеп аламыз. Жұмыртқан сарысын қосып, тағы да миксерлеп аламыз. Кезекте 25 грамм шекерімізді қоса отырып, тағы да миксерлейтін боламыз. Сахар. Кезекте 60 грамм кукурузный крахмал. Және де қопсытқыш 3 грамм. Және де 85 грамм ұнымызды қоса отырып, барлығын бірден миксерлеп аламыз. Бізде қолға жауаспайтын қамырымыз дайын болды. Өте жып-жымсақ. Келесі кезекте пермоментінің болмағының үстіне қамырымызды жаятын боламыз. Қым жымсақ етіп жаюдың қажеті жоқ. Себебі печеньеміз қытырлап болып кетуі мүмкін. Осы дайын қамырымызды кесемен немесе формамен салып противенімізге пісіріп алатын боламыз. Печеньемізді қызып тұрған пеште 170 градуста 10-15 минут қана пісіріп алатын болады. Міне бізде осындай печеньелер дайын болды. Ондай қатты қызартпай, ақшылы тау етіп пісіріп аласыздар. Келесі кезекте ортасына вареный сгущенканы жағып, екі печеньені қосамыз да. Лайк, кокосовый стручками, он от пшат бонус. Мне бы сделать на эпидемы печенье дар шат усны.
печенелерімізде дайын болды. Дәл осы рецептімен жасап көруге бәріңізге де кеңес беремін.